Амансыздар ма? Бүгін біз жақсы жандар, ерекше ерлік көрсеткен азаматтар туралы айтатын боламыз. Эфирде сөз сізде. Бүгін біз адамдардың бір-біріне деген қарым-қатынасы, адамгершілігі және борышы туралы сөз қозғаймыз. Қымбатты көрермен, бүгін сіздермен еліміздің бүгінгі батырлары мен ер жүрек қайсар азаматтарымен таныстырмақпын. Алдымен сюжет көріп алайық. Бақытжан Беркінбай 13 жасар жасөспірім. Буыны бекімеген жеткіншектің ерен еңбегі көпке үлгі. 16 ақпан күні сағат кешкі 4-тер шамасында Құрсай ауданында орналасқан үйлердің бірінде өрт шыққан. Дәл сол кезде өрт шыққан үйдің үлкендері жұмыста болған. Бақытжан үйдің тұңғышы көмек сұраған кезде бір қолының жарақатына қарамастан оларға көмек көрсеткен. Іште қалған балалардың бірін көтеріп, енді бірін қолынан жетектеп сыртқа шығарған. Батыр бала дер кезінде оларға көмектеспегенде бүлдіршіндердің аман қалуы екіталай еді. Департаментінің, комитеттің ондай бір өзінің эмблемасын салған ұсынамыз. Ойлаймын, біз келешекте тағы да Құдай қаласа министрдің атынан осы жігітке үлкен марапаттарды беретін боламыз. Бүгін біздің студиямызда Бақытжан Беркінбайдың өзі келіп отыр. Бақытжанға барлығымыз бір қошемет көрсетіп қойсақ. Бақытжан, бүкіл ел, бүкіл қазақ жұрты сенің мына ерлігіңе тәнті болып отыр. Қалай, қолың жазылды ма? Иә, жазылып қалды. Бұдан алдыңғы теледидардан көргенде сенің қолыңды жаңағы гипс. Иә, гипс деді. Ол сол күні болған бе еді? Жо, алдым. Қандай жағдайдан болды? Алдым. Төбелестің бе? Жо. Тренировкадан. Бақытжан, өзің айтпеші, осы қос кішкентай бүлдіршінді егер сен уақытылы жүгіріп келіп құтқарып қалмағанда, қандай жағдай болатыны барлығымызға да белгісіз. Енді әрине қуанышты жағдай. Сол дер кезінде сен қасында болдың, құтқарып қалдың, ал басынан бастап сен үйде болдың сол күні, Сол үйде болдым, машинаның ішінде отқанам, үлкен қызы жүгіріп келіп, мені шақырды, үйден түтін шығып жатыр деді. Сосын арқамнан мамам шықты, сосын барып жүгіріп барсам, түтеп жанып жатыр екен. ол сендердің көршілерің? Иә, көршілеріміз жанып жатқан екен. Ол сен танисың, күнде көріп жүрсің қыздарды, иә? Таним. Үйіне барсам, ішінде екі бала, бір қыз, бір бала жылап отыр екен. Кіріп, алып шығып, үйге келіп су беріп, өрт сөндірушілерді шақырдық. Жоқ, сен барғанда кірмей тұрып өрт болып жатқан көрдің ба? Жалпы үйде өрт болып жатыр, түтін шығып жатыр. Иә? Қалай қорықпай кірдіңіз ол жерге? Енді жасың небәрі 13-те. Балалар жылап отқан екен, кіріп, алып шығып. Қалай алып шықтың? Біреуін жетектеп, біреуін көтердім. Ол кезде қолым гипс еді, сондықтан жетектеп шығардым. Ешқандай зақым болған жоқ өзіңе де, балаларға да, өрт әлі қатты жанып кетпеген еді. Ал өрт сөндірушілер кім шақырды? Өрт сөндірушілерді анам. Анаң шақырды. Иә. Қандай керемет, міне бүгінгі күннің батырысың, қандай медальдар алып жатсың, иә, естуіміз бойынша. Иә. Ал мектепте сабағың қандай? Жақсы. Жақсы ма? Енді өзің осындай жан-жақтан әлеуметтік желіде, телеарнада барлық адамдар сені көріп, Бақытжан, жарайсың, керемет азаматсың деп айтып жатқанда өзің көңіл күйің қалай? Жалпы бір адамдар болады ғой, осындай бір ерлік жасап, жақсылық жасағанда сезімдері өзгеріп, бұдан кейін бір алдыңа басқа мақсат қойған шығарсың? Сол баяғыдай. Өзгеріс жоқ. Өзгеріс жоқ. Мен ондай мақтауға берілмеймін, жалпы жұлдыз емеспін дегенде айтасың ғой. Иә. Жақсы, осы жерде сенің анаң отыр, иә? Синтрабекова, қош келдің студиямызға. Осындай бала тәрбиелеп отқаныңыз не? Қандай бақыт, қандай мақтаныш. Енді ең алдымен бұл ата-ананың тәрбиесі деп білемін. Жалпы үлкеніңіз ба? Жоқ, кішкентайым. Ең кенжем. Отбасында неше бауырлар? 4-еу өзі, ұл балам 4-еу. Сол күні сізде болған екенсіз? Иә, мен де болдым. Бақытжанның мінезін айтып беріңізші? Бақытжанның мінезі салмақты, бір қалыпты. Бұдан алдында осындай бір көршілердің арасында, мектепте осындай ерлік көрсеткен кездер болған бе? Жоқ.
Енді өзіңіз қалай сезініп тұрсыз балаңыздың осындай ерлік жасағанына? Әрі қарай да осындай күнде ақыл айтып отырған шығарсыз мүмкін. Иә, ақыл айтамыз балдарға. Барлықтарына көмектесіңдер, қолдарынан келгенше деп айтып отырамыз үйде. Енді бүгінгі хабарымызды арнайы осындай азаматтарға арнаған себебіміз осы көпшілік көрсін, ой түйсін, өзінің замандастары, қатарластары, сыныптастары көріп, дәл осындай жағдай кездесіп қалған кезде бірден көмекке барып, қол ұшын созып, осындай жақсылықтар жасасын деген ой болды. Осындай баланы дүниеге әкелген үшін мың алғыс айтамыз сізге. Әрі қарай да балаларыңызды осылай тәрбиелеңіз. Бұдан үлкендері мектеп оқушы ма? Жоқ. Үлкенім 28-де, екіншім 23-де, үшінші балам 20-да. Жалпы кім болуды армандап жүреді Бақытжан? Микрофонды ала ғой. Негізі бала кезінен армандайды ғой, мен өскенде біреулер көбісі полиция болам дейді. Сен кім болам деп? Мен де полиция болам. Басынан өзінде бар сол арман деші. Енді бүгін бірінші тәжірибеден өттің. Бұдан кейін саған қиын болмайды. Әрине сенің армандарың орындалуына тілектеспіз. Болашақта полиция боласың. Енді кеше дүйім жұрттың алдында сені марапаттады. Қазір осында азаматтық қорғау полковнигі Нұрбек Таукеев келіп отыр екен. Нұрбек мырза, қош келдің студиямызға. Кеше дүйім жұрттың алдында осы Бақытжанды қошеметтеп марапаттадыңыздар. Жалпы қандай медальдар бердіңіздер, қандай марапатқа лайық бұндай азаматтар? Осы жөнінде айтып кетсем, 16 ақпанда сағат 16:39-да орталық байланыс бөліміне 101 телефон арқылы хабарлама түсті. Құрсай мөлтек ауданының жаңа құрылыс аумағында үй жанып жатыр, ішінде балдар болу мүмкіндігі бар деп. Дер кезінде өрттің басына 14 қызметкер, 2 өрт сөндіру автокөлігі жұмылдырылды. Өрттің басына қызметкерлер жеткен кезде анықталғаны тұрғын үйдің жалған салынып атқан 60 шаршы метр жаппасы және іші жанып атқан жөнінде. 18:30-да ол өрт толығымен сөндірілді. Өрт сөндірушілер келген уақытында анықталғаны ішінде растам кішкентай балдар болғаны, бірақ ол балдар алдында құтқарылған жөнінде. Өрттің бәрі сөндіріліп болғаннан кейін анықтау жұмыстарын жүргізу барысында анықталғаны мынау 13 жасар бала Бақытжан, сол Құрсай мөлтек ауданы жаңа құрылыс тұрғыны, 49-шы мектеп 8-ші сынып оқушысы. Сол жерде сол үйдің үлкен қызы Арайдың жаңағы көмек сұрауын есту бойынша үйге барып, түтінмен от шығып атқан үйдің ішіне кіріп, бір кішкентай 2 жасар баланы қолына алып, 5 жасарды қолынан жетектеп, сыртқа алып шығып, өзінің үйіне апарып, су беріп, сол кезде соның анасы бізді өрт сөндіруге хабарлама берген жөнінде орын алды. Бұл жөнінде төтенше жағдай департаменттің бастығы алғыс хатымен марапаттады. Одан басқа Ішкі істер министрлігіне хат жолданып сұраныс болды. Министрлік талабынан марапаттау жөнінде. Қазіргі таңға ол істер жалғасып алып, дәл бүгін бірінші жартылық күнде Шымкент қаласының департамент полиция бастығының тарабынан Ішкі істер министрінің бұйрығымен берілген өртте жасаған қайсарлығы үшін медальмен марапатталды, және осы жігітті өсірген ата-анасына алғыс хатпен алғысымызды білдірдік. Сіздерге рахмет. Бәрекелді. Нұрбек мырза, бұдан алдын біз Бақытжанды естік, білдік, өздеріңіз хабар бердіңіздер, ал біз білмейтін, жалпы көпшілік білмейтін, айтылмай қалып кеткен осындай жағдайларда ерлік көрсеткен азаматтар бар ма біздің қаламызда? Қазіргі таңға енді бұқаралық ақпарат
құралдар пайда болғалы бері енді білмей жатқан жерлерде әсіресе әлеуметтік желі әлеуметтік желілер арқылы қазір енді осындай біздің жас балдарымызды болмаса ересекке жеткен қызметкерлер ерлік жасап жатқанын көп көріп жатырық. Біздің қуанып жатқанымыз осы Бақытжанға мұғалімдер жақсы тәрбие беріпті, ата-аналары жақсы тәрбие беріпті. Сондай жағдайда өз-өзін тастамай, ерлік көрсетіп, екі кішкентай баланы құтқарғанына. Жақсы, осында Бақытжанның ұстазы отыр, мектеп директоры. Нөмір 49 мектеп директоры отыр. Сәуле Елшібекқызы. Оқушыңыз туралы не айтасыз? Жалпы бүгін өте қуаныштымыз. Себебі мектептің мәртебесін көтерілді. Мектептің атын кім шығарады? Біздің осы Бақытжан сияқты оқушылар шығарады ғой. Олимпиада жеңімпаздары, ғылыми жобамен айналысатын оқушылар, жалпы спорт, өнер жағынан жеңімпаздар өте көп. Сондықтан біз осы Бақытжан сияқты оқушыларымызбен мақтанамыз. Әрине, Бақытжан туралы айтатын болсақ, өте жақсы бала, тәрбиесі жақсы, ата-анасы жақсы, жақсы отбасынан шыққан, міне анасын көріп отырсыздар, өте қарапайым, істерімен дәлелдейтін адамдар. Бақытжанды солай тәрбиелеген. Кешегінің өзінде Бақытжан айтады, маған еш нәрсе керегі жоқ, сол кісілерге, сол балаларға көмек бере беріңіздерші деп. Сондай бір шынайы бала, зерек. Одан кейін қай кезде болсын, мынау мектептегі қоғамдық жұмыстарға белсене қатысып, жалпы берілген тапсырманы дер кезінде орындайды, зерек, үлкенді сыйлайды, өте жақсы, достарының арасында да өзінің бір ерекше орны бар, бәрі мынау сыйлайды. Міне бүгін нағыз ерлік жасады деп ойлаймын мен Бақытжан. Сондай қиын жағдайда үлкен адамның өзі қорқақтайды ғой. Бұл сол от жанып атқанда, түтін шығып атқанда қорықпай, өзінің қол ауырғанына қарамай, сол оттан екі бүлдіршінді құтқарып отыр. Ал енді өздеріңіз білесіздер, кешегі Астанада қайғылы жағдай орын алғаннан кейін, жалпы біздің мектепте күнделікті жүріп жатады жұмыс. Жоспар бойынша, кестеге сәйкес, мына төтенше жағдайдың алдын алу бойынша, оны болдырмау күнделікті өтеді. Міне соның дәл нәтижесі сияқты бүгінгі мынау біздің Бақытжанның ерлігі. Себебі Бақытжан мынау ерлік жасады. Енді бізде Бақытжан сияқты балалар өте көп деп айта аламыз. Енді өздеріңізге белгілі, жалпы елбасы мынау егеменді еліміздің болашағы жастар деп барлық жағдайды жасап жатыр ғой. Сондықтан да мен айтар едім, осы бәрімізде сол аянбай бар күшімізді салып, жақсы білім беріп, сапалы, саналы тәрбие беріп, осы еліміздің болашағын тәрбиелеуіміз керек. Сондықтан менің де енді тағы қосайын дегенім, жалпы мынау Бақытжанның ерлігі қандай марапат болса да марапатқа лайық деп ойлаймын. Енді жаңа айтып жатырмыз, төтенше жағдай департаменті тарапынан алғыс хат берілді кеше ғана, ал күні бүгін жаңағы ішкі істер министрінің төсбелгісіне ие болды. Жақсы, рахмет. Расымен де Бақытжан мақтауға тұрарлықтай іс-әрекет жасады. Бұны көрсеткеніміз де, айтқанымыз да мақтағанымызға дұрыс. Өйткені қазіргі жастарды мақтап көрсетсек, көбінесе осы шабыттандырып, бұдан кейінгі көптеген балалар осыларды көріп, жақсы үлгі болады және жақсы істер атқаруға бел болады деп ойлаймын. Бізде тағы да кейіпкеріміз бар. Өзі сондай қайсар, ер жүректі, жасына қарамай, жастығына қарамай, суға батып бара жатқан 3 жасар қызды аман алып қалған. Алдымен сюжет көрейік, әрі қарай әңгімемізді жалғастырамыз. Мұхамедәлі Құрақ Қазығұрт аудандық Қосағаш ауылының тұрғыны. Оны 2016 жылғы ерлігі үшін бүгінде ел таниды. Батыр баланы тек отбасы ғана емес, ауыл аймағы мақтан тұтады. Әсіресе мектебі оны көкке көтереді. 2016 жылдың наурыздың соңында басталған жаңбыр Қаржансу өзенін арнасынан тасытқан. Осы кезде ауылдың кішкентай тұрғыны Ақбілек арнасы толы өзеннің жағасына тым жақындағандықтан опырылған топырақпен бірге суға ағып кетеді. Кішкентай қыздың суға ағып кеткенін
көрген Мұхаммедәлі өзенге қарай құстай ұшып Ақбілектің өмірін құтқарған. Небәрі 10 жасында ештеңеден тайсалмай жасаған ерлігі бүгінде ел есінде. Іші суға толып қапты. Кеудесін басып, аузынан шөп шалаң су қап-қара. Ағаштардың кішкентай бұтақтары шықты. Ақтілік есін жиды. Одан кейін әкесін шақырдым. Студиямызға Құрақ Мұхаммедәлі өзі келіп отыр. Қош келдің, Мұхаммедәлі. Қош келдік. Мынау медальдарыңды сол ерлігің үшін алған бедің? Иә. Айтып өтші, қандай медальдар бұл? Бұл төтенше жағдай министр департаментінен берген медаль, ал екіншісі немеден берген, Қапшағайдағы Балдәурендегі жас патриоттан берген. Жарайсың, ол кезде сенің жасың 10-да еді. Иә. Бұл оқиға 2016 жылы Иә. болған. Қазір 13-тесің. Иә. 13-ке толдым. Сен өзің ол кезде қайдан жүрсің ол өзеннің жағасында? Ақбілекті қалай көріп қалдың? Өзің толық айтып берші. Бұл туралы көпшілік білмейді, ұмытып та қалған болар. Мүмкін. Мен көктемде өз малымды адырға бағып Қай жүрген. ауылда бұл? Қосағаш ауылында. Қазығұрт ауданы ма? Иә. Қазығұрт ауданы? Қосағаш ауылында Қосағаш болған. Өзім адырда мал бағып жүрген кезде өзен жанында 3-4 балалармен ойнап жүрген. Сөйтіп маған 2-3 қыз келіп, 2-3 ағалары кеп, менің қарындасым ағып баратыр деп айтты. Мен Ол жүгіріп, сенен үлкен бе еді? жоқ, менің Ағалары? кішкентайлары. Кішкентайлары. 6 жасар, 5 жасары. Мен жүгіріп барсам, Ақбілек деген қыз судың бетінде қалқып кетіп баратыр. Жүгіріп барып судан түстім де арқасынан суға түсіп арқасынан қудым. Ақбілекті судан шығардым, оған медициналық көмек көрсеттім. Шығардың, сосын бірден кімге хабарластыңдар? Кім хабарласты? Әкесі біздің ауылда пада бағатын еді, мал бағатын еді, сиыр бағатын еді. Соған әкесін шақырдым, сөйтіп әкесі ауруханаға кетті. Сен көтеріп шығардың. Сол кезде қыз жаңағы Ес-түсін білмейтін еді. ес-түсін білмейді. Өзің бір шошып қорқып қалған жоқсың ба? Жоқ, ойым бәрі сол қызды аман есен болу керек. Ой жаным, қандай керемет. Көзімнен жас алып кетейін деп. Мына арнайы қошемет сен үшін. Мұхаммедәлі, елестетіп тұрдым да сол кезде болған жағдайды. Негізі өзің жақсы жүзетін бе едің? Ол өзенге өздерің шомылып жүзіп жүргенсіңдер алдың. Ар жағында бассейнде соғылған, соған күніге барып жүзіп жүретінім. Терең өзен ба? Иә. Терең ба өзен? Иә, төрең өзен, қажан су, қажаннан келген. Иә. Қазір енді Ақбілекпен хабарласып тұрасың ба? Жағдайы қалай? Біздің 5-6 үйден ары тұрады. Сол жақсы, мені аға деп жүреді үнемі. Рахмет айтып жүреді. Ерліктің өзі біледі, иә, сол күні сені құтқарып қалғанды. Қандай тамаша. Мұхаммедәлі, қазір анаң келіп отыр, иә? Сманова Раушан. Раушан, сол күні бұл хабарды сізде естіңіз. Иә. Өзіңіздің балаңыз үшін тез уайымдап кеткен шығарсыз бірден. Уайымдедім. Ертесіне, жоқ, ол күн ертесіне естім. Ол күн өзі үйге жүгіріп барып, осындай ана Айтылған жоқ. айтқан жоқ. Айтқан жоқ. Ертесіне естіп, өзім не қылып қалдым. Неше балаңыз бар? 5. Мұхаммедәлі 4-шісі. 4-шісі. Бұдан кейінде Бір қыз, бір бал. Мұхаммедәлі, өзің ашық жігітсің, неге бірден үйге жүгіріп барып айтпадың? Өйткені әкесі докторға кеткеннен кейін доктор өзі мамама айтыпты. Сөйтіп айтуға, мен де айтайын айтқаным, анам оны мән берген жоқ. Өйткені сен үнемі осындай ерлік жасап жүретін шығарсың, үнемі қамқор болып, мектепте де жаңағы әлсіздерге қамқор болып жүретін шығар. Содан анаң үлкенге құрмет, кішіге ізет болам. Қайдан бұл қасиет сенде? Айтшы. Өзіміз мектепте салауаттанудан үйретеді. Мектептегі мұғалімдер бәрі өйстіп айтады. Үлкенге құрмет, кішіге ізет болыңдар дейді. Үлкенді құрметтесеңдер, ол да алдыңнан кейін шығады дейді. Өскенде кім боласың? Кім болғың келіп жүр? Өрт сөндіргіш. Өрт сөндіргіш? Барлығы өрт сөндіруді жаңағы осындай ерлік көрсетуді жақсы көреді, құтқарушы болғысы келеді. Енді үлкен ағаларының ерен еңбектерін көргеннен кейін халыққа қызмет етсем дейсің ғой? Иә. Өте жақсы. Раушан,
балаңыз туралы айтып өтіңізші. Енді біз барлық жаңа айтып өттім ғой, ең бірінші тәрбие үйден, ата-анадан деп. Өздеріңіз де осындай балаларыңызға жақсы тәрбие көрсеткеннен кейін, мүмкін айтып отырғаннан кейін балалар осындай әрекетке баратын шығар. Үйде әкесі айтып отырады балаға. Әкесі қатал ма? Иә. Қатал. Балдарға Сіз не жұмсақсыз. Енді иә, сәл. Әкесі сәл қатал. Сол тәрбие беріп не қылып отырады. Сол күні мән бермепсіз. Балаңыз сонда ерлік жасады. Енді рас қой, ол 3 жасар қыз. Оның әлі жоқ, келмейді, су ағысы қатты дейді, терең су. Сол кезде бұл жүгіріп суға түсіп. Жоқ, маған тамақ ішіп отқанда айтты оны. Мен енді неғып айтты деп ойладым да, кейін ертесіне жаңада неғып телевидение кеп, бәріне неғып түсіріп, үйде ойбай деп, үйде мектептен алып кетті мені. Сояққа барып бәріне неғаннан кейін өзінде андай, иә, сол не айтып не қыларын жасады десе. Жалпы адам осындай бір жақсылық жасағанда, біреу мақтағанда, немесе соның ерлігіне жаңағы тамсанған кезде адамның жаны, рухы рахаттанады екен. Сізде де сондай болған шығар? Иә, болды. Сізге де үлкен рахмет. Осындай балалар тәрбиелеп отырсыз. Әрине, алға қойған Бақытжанның да, Мұхаммедәлінің да жоспарлары, армандары орындалсын, екеуі де құтқарушы болсын. Бұндай азаматтарымыз барда біздің еліміздің болашағы жарқын екені анық. Сондықтан да жақсылықтың бәрін сіздерге тілейміз, және де сіз дене шынықтыру мұғалімісіз. Нұрлан Сәтеев. Дұрыс қой. Нұрлан, сіз үйреткен шығарсыз? Түрлі әрекет, приемдарды, секіру, суға, жүзу. Алғашқы құтқару, алғашқы жәрдем беруді мектептен үйретеді ғой мұғалімдер, апайлар. Бұл кезде бастауышта оқитын еді 4-ші сыныпта. Салауаттану пәнінен беретін апайынан үйренгендерін, алғаш жәрдемдерін көрсетті. Бәріміз қуандық. Бірінші мамасы айтқандай мән бермедік біз бірінші кезде. Кейін ертесіне бәріміз таң қалдық қой. Бұл өзі мектепте өте елгезек бала. Спортқа өте құмар. Өз көріп ерекше, оны сөйлегенде. Құмар өзі, спортқа өте құмар, әсіресе футболға құмар. Дене шынықтырудан 5 ала ма үнемі? Әрине, бұндай бала 5 алмағанда. Енді осындай ерлік жасаған екен, мүмкін қазір мақтап отырған шығарсыздар, жаңағы мектеп директоры, сіз де расында да бұдан алдын осындай ме еді, жоқ, осыдан кейін жақсы кірісетін болдың, осына ат салысып, белсенді болып мектепте? Мен бұны айтып өтсем, бұл құтқарғанға дейін де өзі елгезек бала болатын деп айттым ғой жас өзімде. Бұл жаңағы мектепте жүргенде де әр болатын іс-шараларға қатысып жүретін. Қатысып жаңағы сахнаға шығып өнер көрсетіп айтыр, доп ойнап, балалар командасымен ұйымдастырып жүретін өзі. Өз бір жағы бізде ауылда тұрған екен, мал шаруашылығы дамыған ғой, бізде сол мал бауып жүріп көріп қалған бала ғой бұл. Оқиға сондай болған. Қатты су тасыған Қаржан өзені, Тентек өзен. Сол жерде бұл көріп қалып, барден ештеңені ойламай суға өзі артынан қойып кеткен, құтқарып алған. Жаңа қыз ол кезде 3 жасар еді, қазір 1-ші сыныпта оқып жатыр ол қыз. Жаңа Ақбілектен қызымыз. Олардың үйлерінен жаңа 5-6 үй бері тұрады. Рахмет, мұны марапаттап, қошеметтеп жатқанына. Бізде мақтанамыз, әрине, кім мақтанбайды. Әркімнің жақсылығын айт, нұр тасысын дейді ғой қазақ. Жақсы, рахмет. Мұхаммедәлі, енді қазір ауылда барлық танитын шығарсың. Көрген кезде, мынау Мұхаммедәлі ғой. Өзенге түсіп қызды құтқарып қалған дейтін шығар. Жақсы, тағы айтарың бар ма? Жоқ. Сыныптастарың көріп отырады қазір. Сенмен қатар азаматтар көреді. Сыныптастарыма сәлем жолдаймын. Апайларыма. Апайларыңа рахмет. Әлім апайға сәлем жолдаймын. Бұдан кейін де ерлігімді көрсетіп, кез келген жерде осылай көмектесіп, жақсылық жасап жүремін. Иә. Солай ғой? Иә. Жақсы, біз де саған ризамыз. Мақтанышымызсыңдар екеуіңде. Сондай-ақ бізде тек жастар ғана емес, қымбатты көрермен, мен өздеріңізге тағы да бір батыр ана десем де болады, студиямызға қонағымыз келіп отыр. Бұл туралы да алдымен сюжет көріп алайық, одан кейін өздеріңізбен жақын таныстыратын боламын.
2018 жылдың шілде айында Шымкенттегі көп қабатты үйлердің бірінде болған жағдай халықты шошытқан еді. Оразкүл Айтжанова 11 жастағы баланы педофилден құтқарып қалған болатын. 67 жастағы зейнеткер балаға зорлық сипаттағы әрекет көрсеткен ер азаматты қылмыс үстінде ұстап, педофилге қатысты істің ашылуына көмектескен. Осы батылдығы үшін Оразкүл Айтжановаға ел алғысын жаудырған. Жеткіншекті азғыннан құтқарып қалған Оралкүл Айтжанова бүгін біздің студиямызда. Қош келдіңіз. Өзіңіздің неше бала шағыңыз бар? Өзімнің 3 жыл бір қызым бар, солардан тараған 15 немерем бар. Қандай жақсы. Сол күнгі оқиғаға оралсақ. Сол ауданда, сол үйде болған, е? Еңбекші ауданында 18-ші мөлтек ауданы. Мен өзім 57-ші екінші пәтерде тұрам, бұлай бізге жақын 62-ші үй бар. 62-ші үйдің несі. Енді бірінші үйлі болатын 2018 жылы азан күндізгі 11:30. Көршіме айттым, далаға шығып бір таза ауа жұтайықшы дедім да. Бірінші үйлі ыстық болғандықтан. Сөйтіп шыққаным сол, бір 5-10 минут өткен жоқ. Далада ешкім жоқ. Сол бұлай бір бөтен адам өтті, оғанды қалай көңіл аударғанын білмеймін. 62-ші үйдің несіне, подъездіне кірді. Біреу ремонт жасауға шақырған шығар деді, отыра бердім. Бір 10 минут болған жоқ, баланың жан айқайы шықты. Соншалықты мен сәл жылаған бала болса, бұлай оған онша көңіл аудармайсың ғой, мынау бір жалынышты, жаны қиналғанды, сондай дауыс шықты. Сосын мен ойладым, сонша баланы қинап, сонша ұрам екен деп ойладым. Енді ойладым, көршілердің біреу шығар деп та. Сосын ойыма түсіп кетті, жаңа бөтен адам кіріп еді ғой дедім да. Мүмкін ата-анасы үйінде жоқ болса, балаға шабуыл жасап атқан шығар деп. Қой барайын дедім, шыдап отырамадым. Сөйттім дағы, неге жаңа темір есіктің бер жағына мен тұрым, жабылып қалған, бар күшімен ұра бердім. Орысшалап, қазақшалап. Темір есіктер жабылып қалады. Темір есіктер жабылған код, арнайы код термесеңіз ашылмайды. Ал ол жерде бірінші этажың бар кафе, екінші этажда ешкім жоқ, үшінші этажда кәрі кемпір тұрады, тағын көршілер ешкім естімеген ошым. А төртте де жаңа бесі тем более естімейді. Содан кейін нестен бар күшімен тоқпақтап атырым, өйткені жаңа көрсетті ғой сіздерге. Тұрсы есіктің ар жағында жақын жерде екенін өзім сезіп атырым, баланың айқай несін. Біресе орыс тілімен, біресе қазақ тілімен, өйткені жаңағы адамның кім екенін білмеймін, бұл бөтен адам. Аш деп. Тоқпақтап атырым бар күшіменен. Бір таяқ жоқ, тез тоқпақтап атырым. Не бермедім да, ешқандай оларға. Қалай айтам? Лажы болса менің бар ойым, сол есіктен тез арық кіру керек, кедергі жасауым керек. Лажы болса кіріп, көмек беруім керек. Сосын бірақ жаңа ұрып тұрым, 5 минутта болды, бірақ есік ашылып кетті. Есік ашылып кеткен кезде кірдім, жаңағы адам бұлай шығып біратыр, шығып кеткен кезде шап беріп ұстап алдым. Ұстап алдымдағы арқасынан бір қойдым. Топас деп. Ұрмасам енді бәрін естіп тұрмын, ана баланы танып қалдым. Ол бала сол күні әжесінің үйіне Бірақ әлі жаңағы ешқандай зорлық жасап үлгерген жоқ. Енді кедергі жасадым ғой оған бәрібір. Ертарақ сол жерде отырғаным жақсы болды да менің, әйтпесе ешкім білмей қалуы мүмкін еді. Ана адам енді сақалы өсіп кеткен, түрі жаман біреу. Сөйтіп ана кішкентай балаға танисың ба дедім, сразу сұрадым да, енді атын біліп қалайын. Танымаймын деп жылап тұр бала. Қайтадан қаяғына жүгірерін білмеймін ғой. Ана баланың әжесіне үйген тез не қылдым да, балдарыңды алыңдар дедім. Балдарыңды алыңдар, біреу ұрып кетті дедім. Сөйтіп сояққа звондап білдім да, ана адамды ұстайын десем, ол қашып бара жатыр ғой, жаңа көрдіңіз ғой. Бірақ жаңа арқасынан қойып оны бір ұстап қалғаным бар да. Сөйтіп арқасынан жүгірдім, ол қайықта маған жеткізе ма? Тез қарасам, оның бір нағашы ағасы келіп қалды. Ойбай, тез келіңіз дедім. Тез шақырып, полицияға хабар бердік, скорейді шақырдық. Сол менің сол жерде айтатыным. Қазір жақсы баланың? Бала жақсы, барлығы жақсы, өте ақылды бала. Қазір мен есіктің алдында жүріп бірдеңе істесем, апа көмектесейін ба деп маған жүгіріп келеді. Ана бала. Бәрі жақсы. Бала аман. Мен соған қуанамын.
Енді сіздің осындай ерлігіңіз, жалпы қыралығыңыз көптеген көпшілікке үлгі болды ғой. Өйткені енді өзіміз білеміз, кейде апаларымыз жаңағы мың жерден жасы бар, тез шапшаң жүгірмегендіктен, әй, не болып жатыр? Көршілер айқайлап жатқан шығар, балалар өз алдына бір ұрсып жатқан шығар деп те қоюы мүмкін. Бірақ сол күні сізде бір өзі сезген де шығарсыз, бір жағдайда. Білмем, далаға шыққым келіп кетті. Бір таза ұрыстайсып, сол 11:30-да шықтым. Мен 10 минут болған жоқ шығар сол жерде отырғаныма. Қасымда көрші болды ғой, шықсайшы, отырайық далаға шығып кішкене. Екеуміз де немерелерімізге қараймыз да. Ол сол күні демалыс күні болу керек. Үйде келін бала-шаға бар, үйде енді біз шығып отырайық дедім да, енді демалайық деп. Сол тура соған шыққан сияқты болдым да, енді қарасам. Мен ондайда шыдамаймын. Өзім бала-шағаға қарағам. Бұрында да бір көшеде біреулер балаларын тоқпақтап жатса, немесе балалар өз алдына ұрсып жатса, оған араласам, қарап отырамайын. Қалай орнына тұрып кеткенімді білмеймін. Жақсы, сізде әжелеріміз көп болса, біздің балаларымыз үнемі аман жүреді деп. Балдар болашағымыз ғой, міне жеткіншектеріміз отыр ғой. Сондай балаларымыздың бәрі аман болсын, мына ашық аспанымызда, бейбітшілік күнімізде мұндай зорлық зомбылық көрмесін. Мен енді әжемін деп айтпаймын, адамбыз ғой бәріміз. Қорқ деген менде о жерде болған жоқ, маған тіке басып кіру болды. Сол. Жақсы. Осы жалпы оқиғаның соңы не болғанын білейік. Тұрсынбек Бағдәулет келіп отыр. Саламатсыздар, шақырып қонақ отқандарыңызға рахмет. 1 шілде 2018 жылы Шымкент қалалық полиция департаментінің жедел басқару орталығында 102 сым тетігі арқылы 18-ші мөлтек аудан 62-ші үйдің 2-ші подъездінде жасөспірім балаға қатысты сексуалдық сипаттағы зорлық зомбылық әрекеттері жасалған туралы хабарлама келіп түсті. Хабарламаға дереу түрде жедел тергеу тобымен барып жеткен кезде істің мән-жайы 11 жасар жасөспірім азаматқа, жас шамасы 25-30 жасар азиат нәсілді ер азамат сексуалдық сипаттағы зорлық зомбылық әрекетін жасағаны белгілі болды. Сол жерде сұрастыру жұмыстары нәтижесінде көрші үйдің тұрғыны жаңағы іс бойынша куә ретінде өтті. Оралкүл апайымыз іс бойынша бізде өзінің қылмыскердің қылмыстық ойын жүзеге асыруына кедергі жасағанын, қылмыскердің түр сипатын сілтеме жасап, бағыттама жасауға өзін атсалысып көмектесіп, сонда орнатылған бейне камераларды қарау барысында және жүргізілген жедел іздестіру шаралары нәтижесінде күдікті тұлға құрықталып, оның қылмыстық іс әрекетін әшкерелейтін барлық тергеу амалдары мен тиісті сараптамалар тағайындалып, өз қылмысы толығымен дәлелденіп, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 121 бабының 4 бөлігіне сәйкес іс әрекеті сараланып, қылмыстық іс сотқа жолданды. Осыған сәйкес сотқа қаралу барысында жаңа күдікті тұлғаға қатысты 15 жыл мерзімге бас бостандығын шектеу жазасы тағайындалды. Бұл жерде атап өтетін мәселе Оралкүл апайымыздың іс әрекетін аса атап өтсек болады. Өзінің жаңағы жасына қарамастан белсенді түрде ат салысып, өзінің азаматтық борышын білдіріп, жаңағы күдікті тұлғаның бет сипатын бірдестен жаттап алып, бізге тергеу барысында толығымен әшкерелеуге, оны ұстауға, құрықтауға өзіндік үлесін қосып, бізге толығымен сипаттап берді. Сол сияқты жаңағы кішкентай баланы қылмыскерден арашалап қалған, жан айқайын естіп, өзінің азаматтық борышын білдіргені үшін алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта да Оразгүл апай сияқты өзінің азаматтық борышын белсенді атқаратын, халық арасында қылмысқа қарсы күресуге өз үлесін қосатын азаматтар көбейсе деп ниет білдіреміз. Студиямызда тағы бір қонақ бар. Кенже Байтыкова, үй төрайымысыз. Жалпы осы адамдардың бір-біріне қамқор болуы, немесе дереу осындай көмекке ұмтылудың, осы ұмтылу мәдениетінің түпкі негізі қайдан жатыр деп ойлайсыз? Тәрбиеде, оның бәрі. Тәрбиеде. Өсіп отқан ортаға байланысты, және семьяда көретін ортаға байланысты. Бұның бәрі тәрбиеде. Мінекей, мынау Оралкүл апайымыз пример бола алады. Бізде
осындай 5-6 пенсионеріміз бар. Солардың арқасында бізде дом угловой болып келеді, үшбұрыш дейді ғой. Сонда бір дворда ойнайтын 50 квартира осы апайларға балдарын тастап барлығы жұмыстарына бара береді, сенеді. Және бұл апайлардың істейтін, Орал апайды лично өзім айта аламын, 45 жыл Айболитте істеген, өте қадірлі пенсионер. Сол жақта біздің барлық ауламызды гүлмен айналысады, гүл егеді. Биыл біздің әкім Ғабидулла Абдрахмановтың қолынан грамота, таза қала акциясы бойынша грамотаға ие болды. Потому что біздің двордағы гүлдерді отырар телеарнасында келіп түсіріп кеткен. Жақсы, енді көпшілікке қандай өзіңіздің ой пікіріңіз бар? Мен көпшілікке айтатыным, осы кісілер сияқты пенсионерлер, үлкен кісілер пример бола алады. Осы кісілер, әр двордағылар осындай болатын болса, біздің бала шағамыз аман есен болады. Сол баланың аман қалуы бірінші осы Оралкүл апайдың арқасында. Бұл апайлар сыртқа шықпағанда, болмағанда өлтіріп кетуі әбден мүмкін еді. Сол үшін де біздің Оралкүл апайымыз медалға лайық. Сол медалды күтіп отырмыз, бүкіл жителдер. Әлі де күтеміз де. Шынымен де сіздердей құтқарушыларымыз бар кезде біздің болашағымыз баянды болатыны сөзсіз. Мінекей қымбатты көрермендер, көрсе көз тоятын, істеген ісіне разы болатындай ізгі жандарды көрдіңіздер. Демек, жақсылық жасау үшін ешқандай да бай болудың, немесе атақты болудың, тіпті ақылды болудың да қажеті жоқ екен. Сондықтан да әрдайым бір-бірімізге қамқор болайық, жақсылық жасай жүрейік. Аман жүріңіздер.